Полиция департаментінің қызметкерлері интернационалист жауынгерлерге арнап салтанатты іс-шара өткізді. Жиында 20-дан астам ауған соғысының ардагері мерейтойлық медальдармен марапатталды. Толығырақ тілшіміз жалғастырады. Жайнақ Тортаев 1983 жылы әскер қатарын алынып артынан Ауғанстан жеріне жіберілген. Ажал тырнағын әлінбей елге аман оралған жауынгерге ерлігі үшін қызыл жұлдыз орден табысталған. Бүгін оның кеудесіндегі медальдардың қатары тағы біреуімен толықты. Уже минуло 30 лет. 30 жыл көз алдымызда зыр етіп өте шықты. Кеше ғана 18-дегі жігіттер едік. Бүгін міне егде жасқа да келіп қалдық. 30 жыл бойы полицияда қызмет атқардым. Талай маман тәрбиелеп шығардық. Мерейтойлық медальға ие болғандардың тағы бірі Талғат Самаратов. Ол ауған жеріне соғыстың нақ қызған шағында аттанған. Сол жылдардан бері 30 жыл уақыт өтсе де қарулас досының минаға түсіп мерт болған әлі ұмытпапты. Осылайша өткен күнді есіне алған ардагер келешек ұрпақ біздер көрген бейнетті көрмесе екен деп тілейді. 1984 жылы май айында сол ауған жеріне шақырылған. Мен ол жерде БТР транспортердің шопыры болып істеген күндіз дивизиясына қарадық. Бір жыл үш айдың ішінде мен үш операцияда қатыстым. Жалпы бұл күні мерейтойлық медальдар 20-дан астам ауған соғысының ардагеріне табысталды. Асхат Ғалиасқаров, Рустам Тілеужанов, муниципал телеарна.